Бәріне сәлем, достар, сендер мен Әлімжан. Достар, 100 подписчикке өте рахмет. Бүгін біз шахта қазатын боламыз. Біз ана жаққа кеше мен видеоны қоспаппын. Моб фермасын ана жаққа не жасап қойғам. Оның астына сандық бүкілін қойып, моб фермасы енді, достар, жұмыс істейтін болды. Ал, достар, кеше біреу жазып кетті. Бір иттің атын Серік бол деп қой деп. Мен мынаның атын қоямын ғой деймін. Мына екеуіне ат жазып кетіңіздер енді. Мына екеуіне. Атын қандай қылып қояйын? Ей, қатып кетті ғой. Не қылып қойды? Мынаның аты Серік бол. Мына екеуіне жазып кетіңіздер. Ал мен сол қайсысы ана бірінші жазылады, мен соныкін екеуіне де қоятын боламын. Ал, достар, моб фермасы ана күні, достар, сосын мен шахтаға түскен болатынмын. Мына жақтағы ма? Үйдің арт жағындағы ғой деймін. Сол жақтағы мен түскенмін. Сол жақтан, достар, мен не болып кеткенін білесіздер ма? Так, достар, міне, мына моб фермасы міне жұмыс істейтін болды қазір. Астына міне мынандай илак қойып қойдым. Ана жақтан түседі. Мына жаққа факел не жаққа қойдым десеңіздер, мына жаққа, мына жаққа да мобтар не істейді екен. Ана насты тесік, көлеңке ме? Көлеңке ғой деймін. Мына жаққа да зомбилар спавн етеді екен. Сондықтан мен иіс қойып қойдым. Міне, так, мына жақтан не істейді? Міне, өйстіп түседі. Так, мына жақтан, мына жақта жіп екен. Міне, достар, өйстіп түседі. Өйстіп әшейін алсаңыздар болады. Осы барлығына қойып шықтым бүкіліне. Так. Көп, көп түспепті мына жаққа. Көбісі мына жаққа түскен ғой деймін. Енді осы жақтың толғанын күтеміз. Ал, достар, сосын мен ана күнгі бағанағы шахтада ше алмаз тапқан болатын. Ол алмазым ше менің қазір сандығымда, үйімде. Мен ол кезде оны ол видеоны мен сүріп тастағанмын. Сосын ол видеоны мен, достар, не істегенімді білесіздер ма? Ана бір блокты түсірдім ғой сол кезде. Ана не болып кеткен ғой? Сол бір блокты видеоға салып жатыр едім. Сол менің нем, видеом память толып кеткен дегенде, сол алмаз тапқан видеомды да удалить етіп жібергенмін ғой, ойлаңыздаршы, достар. Ананы қаншама рет қаздым, судың астынан түсіп бүйтіп. Ана шахтаның астында су болған ғой, соған түскенмін ғой. Ана жақтан бір-ақ алмаз таптым, ол алмазым міне. Ана ведро қайдан қазып тастадым ғой вообще. Енді бізге әлі қанша алмаз қажет? Тағы да 5-6 алмаз да қажет болып қалады. Онымен меч тапок, так, 3, 4, 5, бесеу қажет. Броня жасаған кезде жасап аламыз. Ал, достар, біз мына жақтан не істейміз? Мына бүкілін қойып қойып, біз бұл жаққа не істейтінімізді білесіздер ме? Мен қазір өзіме ана железодан ба, кирка ма, сондай жасап алатын боламын. Не төсек қолымда? Так, мына қашып қалады. Бұл жақта железо жоқ па? Так, железо болса алып алайық. Факел жоқ. Так, мынаны алып аламыз. Так, тағы ештеңке жоқ. Достар, сосын біз ана күні Алима екеуміз заброшенный ауыл тауып алған болатынбыз, білесіздер ме? Сол жақтан жіптердің бүкілін алып кеткен болатынбыз. Так, мына жіптер қазір бізде көп болып кетті уже. Ана жақтың бүкілін не болып кеткен ғой, жіп болып кеткен ғой. Соның бүкілін алып тастадық. Енді бүкілін емес, кәдімгідей көп анда. Так, сосын мына жақта железо жоқ па, не ма, не? Железо мына жаққа салып қойдым ғой. Ой. Ей, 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 мен железом қайда кетті? Так. Сақтап болды ғой менде. Айбой, жоғалып кетпеші. Или асып кеттім ба? Ей, мына жақта қайнамаған болып еді ғой, достар, қазір. Так. Кәдімгідей зерттейміз бүйтіп бүйтіп. Мына жақта да жоқ. Или мына жақ бочкаға салып тастаған жоқпын ба? Жоқ, бочкада да жоқ. Мына жақта да жоқ па? Мә, достар. Енді бізге железо іздеу қажет. Железо алюмин үйінде жоқ па? Ана күні өзінің үйінде болып еді ғой. Так, мына ой, қарным аш екен ғой менің. Так, мынау алюмин иә, осы ғой деймін. Бәсе осы ғой. Так, не бар? Мына жақта дым жоқ екен. Бізге қажет емес бұл заттар. Железо жоқ екен енді, достар, не істейміз? Сынып қалғанда не істейміз ба? Ей, тоқта, так, достар, менде железо болған. Болған ғой деймін. Кеше қайнамағаны мына жақта болған. Или оны үйге әкелдім ба? Үйге бір екі сакты әкелген сияқты болдым. Сол қайда екенін білмей жатырмын ғой. Так, енді достар. А, шахта мұнда емес па? Или бұл шахта емес па? Так, міне достар, мен мына жақта қазып тастаған болатын. Мына жақта дым жоқ. Мына жақта кіл тас. Мына жақта вообще жоқ. Мә. Естіп қажамыз, қазамыз аса. Ата. Достар, сосын менде 32 опыт болды. Ол видеоның басында да 32 опыт болды. Өйткені мен шахтаға көп болдым ғой, лаз уголь бүкілін алып жүргем, опытты көбейтуге мен. Сондықтан менде қазір 32 опыт. Достар, енді мен каналыма 200 подписчик жинап тастайық, давайте. Мен броня жасаған жоқпын десе. Так. Ей, жынды ма? Қойым қайда менің? Айбай. Не, қой жоқ дейсің ғой. Не істейміз? Мен бүкіл затым қайда кеткен вообще? Бүкіл сандыққа салып тастапты. Достар, сосын мен мына жақта да үлкейттім кішкене. Заттың бүкіліне суға кетіп қалмасын деп полублокпен жауып қойған болатынмын. Мына жақта полублок жетіспей қалды. Шахтадан енді тағы да полублок жасау қажет. Мына жаққа әпесе бүйтіп түсіп отырамыз. Ыңғайсыз осы. Так, мына жағын алып тастайықшы. Достар, сосын мен ана күні видеода сөктім ғой деймін, иә. Ана жақта қоқшаған болатынмын. Иә, қоқшаған бәсе. Міне. Так, достар, мен балам дегенше каналға жазылып, лайкты басуды ұмытпаймыз. 110 подписчикке өте аз-ақ қалды. Бізде қазір 107 подписчик. Так, енді не істейміз мына жақта? Достар, қазір біз шахтаға түсеміз бе, білмеймін. Түсетін шығармыз. Достар, мен мына жаққа неге шабуылдап жатыр, мен документке келе алмай қалдым. Мына жақта міне моб фермасы жұмыс істеп жатыр. Ана жақтан сетпек заттар кейбіреулер мына жаққа қалып қалады. Осы жағын созу қажет. Келе. Қазған тиіспеді ғой ма? Не болып қалды мынаған? Так, достар. Так, тез-тез өлтіріп тастаймыз. Қайда? Қайда? Түсінбедім. Так, мына қай жақта жатыр? Жоқ, мына. Мына тиіспейтін болған ма, не ма, не? Бүгін не болған зомбиларға? Кел. А, міне ең тиісті ғой. Алысқа кетіп қалса тиіспей ма, не ма, не мынау? Осыны түсінбедім, кел. Өлді, түсті. О, жақсы болды. Так, опытын алып аламыз. Так, енді достар, біз нені жасайтын боламыз? Ат не етші? Ат, ой, ат не? Ой, ұмытып қалдым. Қазір мына жақтан тауып жасап аламыз, достар. А, міне шықты ғой. Так, міне мынаны бүйтіп қоямыз, мынаны бүйтіп қоямыз. Бүйтіп жасалады, бүйтіп те, бүйтіп те. Қалай қалай жасалмайды десе. Міне достар жасадық. Ана күні ана жақтан сынып қала берді. Енді сол жақтан кішкене алысқа кетеміз. Кішкене алдыға. Сол жақта енді болып қалады деген үміттеміз. Так, ана жақта үй! Сынып қалма, сынып қалма! Жоқ! Ес, түсті. Қолымнан ұшып кетті ғой, шошып кеттім ғой ана жақта кәдімгідей. О, шыдап келе жатыр. Шыдаса екен. Значит, мына жақта ма? Осы жақта ғой деймін, білмеймін достар. Осы жаққа бүйтіп қазып қоямыз. Ал достар, біз ағаш алып келейік. Достар, біз шахтаға кетпейтін болдық. Мен аяқта не істедім? Атқа кетемін деп шешім өткен бізге не қажет? Аты не еді? Енді крайма сондай жасау үшін бізге огненный порошок қажет. Біз соны нелерден өлтіріп ала аламыз. Аты не еді? Мен ұмытып қалдым атын. Атын ұмытып, күнде ұмытып қаламыз. Так, спрут дей ма, не дейтін еді? Так, мына крепостің бізге жақын-жақын орналасқан. Ол осы жақта шатасты бола бермеші. Міне мына жағымызда орналасқан, бізге өте жақын. Міне дәл қасымызда. Так, достар, абай болу қажет. Мына жақта скелетті күнде көремін мен. Өлтіріп тастайыншы. Осыдан күнде қашатын болдық қой. Кім ол? Ой, мынау ма? Кетші, саған не жоқ? Меч түсіп қалды. Басы түспейді екен, мә, басын түс-, үй, мынау қайдан келді? Так, бүйтеміз. Үй. Бәсе, итсей. Так, өз-өзін садағымен өзін өлтірді ғой. Не деген? Так, достар, ата біз ана жақтағы нені іздейміз? Атын айтшы. Мен ұмытып тұрмын атын. Аты не дейтін еді осын? А, міне, мынау ғой. Ей! Ой, тупина қасында ма? Достар, маған мына жақтан үшеуі жабылып кетті. Келе салған соңшы. Үшеуінен де бас түссе күшті болатын еді. Иссушителді шығаратын едік. Так, түскен жоқ, сүйек түсті. Уголь ма? Ә, сүйек. Басы ма? Басы ма? Жоқ, басы емес екен. Мә, басы емес пе? Басы емес, мә. Басы түскенде күшті болатын еді ше. Ей, мә, қоя алмай қалдым ғой блокты. Так, енді достар, видеоны ұнаса, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаймыз. Ой, мен алмай қалдық қой, емай. Менде кәдімгідей қатып алсақшы, не болып қалды маған? Қатпайтын еді. Или, мына көп ойын скачать еттім бе түсінбедім. Мына жақта газ қой, мә, газ ұнамайды маған. Так, мынаған не жоқ? Ә, мен осыған келдім ғой, осының аты не еді ше? Так, осыған несін сігіп алу қажет, таяқшасын. Кел, ей. Так. Так, өлді. Түсті ма? Түсті ма? Мына жаққа түсіп кетті ма? Ей, жоқ. Мә, қайтадан өліп қалдым. Мә. Қайсы түсті ма? А, түсіпті. Ей, мына қайдан шықты? Мына спавн ететін жүклер жоқ қой деймін, или любой жаққа спавн етемін оны. Ей, арт жағында ғой. Жоқ па? Ә, жоқ екен. Ә, өлем қос. Тамақ алып шықпадым, е? Тамақты алып шықпаппын, ё-моё. Не істеген мен сонда тамақсыз? Нанды алып шықпағанмын ғой. Ұмытып кеткенмін ғой бүкілін, өліп-өліп. Тек қана өліп оттым ғой мына жаққа келген сайын. Так, әлі мына жаққа жеткен де жоқпыз. Сосын біз видеоны қосамыз. Достар, мына жақта қарасаңыздаршы, миллион ғой мына жақта деген. Ай, бойна бүкіл өлтіріп, енді порталға жетіп алуға мүмкіндік қой, мына таза мүмкіндік. Мына жаққа көп келмей кетіп едім, достар. Соның пайдасы ғой. Түсті ғой деймін, иә, түсті. Кел ал, кел, кім? Түсейін. Кел, ей, не болды, қатып қалды ма? Түскен жоқ мынадан. Так. Ей, мына. Ей, жақындашы маған. Мына қайдан шықты? Так, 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 өлтіріп тастайын. Достар, мен байқамаппын да ғой. Байқасам да өтіп кетеді екенмін ғой. Мына жақта опыт жатыр екен. Оны алып, мен біз опыт көтере аламыз. Бағанада ана жақтан алып алдым, оны видеоға түсірген жоқпын. Так, бит-бит қазып алайық. 33-ке жеткен де жоқпыз. Оның астынан шықты. Так, қазып алаймыз өйстіп. Өткен бізге опыт кейін зачарованный стол жасаған кезде осылардың біз не істей аламыз? Зачаровать ете аламыз. Сол үшін бізге опыт өте көп қажет. Жаңағыны ифриттен өліп қалдым. Аты ифрит екен ғой. Ой, мына магма ма? Шошыттың ғой. Газ па деп қалмаймын ба? Газ. Газ па сондай ма демеймін ба маған? Атайын деп отқаншы. Газдың несіне ұқсап кетті андай? Огненный шаг ма сондай дейді ғой. Огненный, шаг емес. Так, ой. Бүгін Майнкрафттағы көп заттарды ұмытып қалдым мен, білмеймін. Аттарыншы, әшіне білетін едім. Так, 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 мына жақтан жаймен келеміз. Ана жақта миллионы болып еді ғой. Кәдімгідей толып. Сол жақта біреуіне қанша шығады? Қазір көрейікші. Ұмытып қалдым. Біреуінен екеу шығады. Сонда бізде алтау. Ей, так, сен кімсің, бала? Қай? Түскен жоқ, а? Түскен жоқ па? Түскен жоқ. Ақшаң қашып кетпе. О, түсті. Ей, кетші. Саған не жоқ? О, түсті. Так, мә, тамақ әкелуді ұмытып кетіп отырмын, достар. Кәдімгідей ұмытып кетіп отырмын тамақ әкелуді деген. Мен ақ нелерін жауып кетіп едім ғой бүгінде. 33 опыт болыпты. Ана спавнерлерін жауып кеткен ондай блоктармен, пшеницалармен. Сол әлі отқан шығар сияқты. Так, өлтіріп тастаймыз аны. Так, мына жанып кетті. Не дейміз? Өшті ме? Түсейін мұнда. Жақындасай маған. Так, жоқ, жоқ, қашып емес, қашып емес. Так, ана жақтан газ келді маған. Өлгім келіп жатқан жоқшы. Ана жақта ефрит бар екен, соған кеттік. Сол дұрыс сияқты. Мына жақта газ бүкіл жабылып жатыршы маған. Кәдімгідей қарным ашып өліп қалмасам болды. Қалай жағдай? Дейміз де, мына түсеміз. Өлді. Түскен жоқ, әйел түсті ма? Осынша ғана болды мына менде. Так. Так, мына жақтан. Мына жақтан мынау болып кетті ғой. Так, өйстіп ашыламыз. Ей. Песок ұнамайды маған. Жаман, жай жүгіреді. Так, абайлау қажет. Мына жақта ғой деймін спавнерлерін алатын. Тағы да бүгін спавнер тұғын да. Так, кел мына жаққа түс. Жақында. Үшеу кетті мына жақта. Так, түскен жоқ мынадан. Кел, сені түсіреміз зато. Астында дым жоқ, а? Түскен жоқпын. Түсті, мә, достар. Ананы ала алмай қалдым. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Біз аяқтан ондай жинап келдік. Енді келесі бөлімде біз неге кететін шығармыз? Тағы да атқа кетеміз, өйткені бізге 20 ма, 30 шақтысын ба мынандайын табу қажет. Сосын эндер пёрлдарды, эндер край дей ма, сондайға жасаймыз. Сосын бізге неге кетеміз атқа, аты қандай? Ока какай деген жасаймыз. Так, мына сандыққа сала салайықшы. Біздің тапқанымыз осы ғана енді. Так, мына жақта бізде садақ көп болып кетті ма, не істеді? Садақтың оғы көп болып кетті ғой деймін. Мына жақтан бүкіл жатқан садақтың оғын достар жинайықшы. Қанша? Ой, мына жақта қақ қойып тұр мынау. Так, мына жақта жетеу шықты. Сендер мына жақта құнды затты. Құндыз палканы қосып қойғанмын ба? Так, 14 шықты. Мына жақта көп па? Мына жақта жоқ екен ғой. Мына жаққа не салып тастадым? Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сосын мына екі итке атын жазуды ұмытып кетпеңіздер. Оны қайсысы ең бірінші екі адам жазған атты мен қоятын боламын. Не деп қоясыздар, сондайларды қоятын боламын. Сосын, достар, подписчиктер тақтасына жазылғыңыз келсе, өздеріңіздің аттарыңызды жазып кетіңіздер. Маған Майнкрафтта Миникрафт деп ағылшынша жазған ана бір баланы білем. Сол бала маған күнде жазады, «Сенің видеоң күшті, күшті, күшті» деп жаза береді маған. Бүкіл комментінен оқыдым соның несін. Маған күнде жазады екен. Сағат сайын видео салдым да, соған жаза береді екен. Сол балаға да подписчиктер тақтасына қосатын боламын. Ал бүгін біздің видеомыз аяқ